тригерлі құрылғылар. Жетінші дәріс. Дәріс мақсаты синхронды және синхронды тригерлер. Осы құрылғылардың жұмысымен танысу. Тригер. Тригер жұмысы екі күйге негізделген және ақпаратты 0 немесе 1 бірлік ретінде сақтауға болатын компьютерлік жадының негізгі элементі, яғни қарапайым сөзбен айтқанда компьютердегі жадылы, регистрлі, тұрақты және жедел есте сақтау құрылғылары осы триггерлерден тұрады. Триггерлерді қарапайым логикалық элементтерден құруға болады. Қазіргі заманғы электроникада триггерлер логикалық элемент негізінде құрылған микросхема түрінде орындалады. Триггерлерді функционалды белгісі және басқару әдісі бойынша топтауға болады. Функционалды белгісі бойынша триггерлер RS, T, D, J, K болып бөлінеді. Басқару әдісі бойынша синхронды және асинхронды болады. Синхронды триггерлерде ақпарат тек синхросигнал болғанда жазылады. Ал асинхронды да кез келген уақытта. Одан басқа триггерлер бір такты және екі такты болады. Бір такт триггерлерде жазба сигнал жазбасының алдыңғы фронтында жүргізіледі. Екі такты арқылы фронт мен артқы фронтпен жүргізіледі. Бір такты асинхронды RS триггер. Бір такты асинхронды RS триггерінің қарапайым сұлбасы. RS триггерінің шартты бейнесі осылай белгіледі. Бұл триггер S-тен 1, R-тен 0 ақпараттық сигналдар мен 1, Q-тен 1-ге жағдайында және S-тен 0, R-тен 1 сигналдар мен 0 болған жағдайда Q-тен 0 жағдайында орнайды. R-тен S-тен 1 сигналдар комбинация тыйым салынғанда, яғни триггер жағдайы анықталмаған. Бірінші таблицада триггерлердің бір жағдайда басқа жағдайға өтуін көрсетеді. Бұнда RT, ST, QT сигналдар ағымдағы жағдайы. QT плюс 1 R және RS сигналдарды түскеннен кейінгі шығыс сигналы болып есептеледі. Бірінші кестені қарап алайық. Бір такты асинхронды RS триггері схемасы суреті шартты белгісі берілген. Асинхрондыға қарағанда бұл триггер әрбір ақпараттық кірісте қосымша ұқсастық сұлбасына ие. Бірінші кірістер біріккен және оларға синхронды сигналдар түседі. Екінші кірістер ұқсастық сұлбасы ақпараттық болып табылады. Триггерлерінің шартты бейнесі берілген. Бұнда кіріс сигналдар мен шығыс сигналдары анық көрсетіліп тұр.
типті триггер ағашынша томбы аударылу немесе сандық триггер. Бұл триггерде бір аппаратты кірісі бар және қарама-қарсы жағдайда оның әбір кезектегі сигнал кірісіне әсер ету нәтижесінде өтеді. Суретте екі такты асинхронды триггердің сұлбасы көрсетілген. Суретте оның міне шартты белгісі. Бұл жерде екі триггер қосылған Т1, Т2. Және кіріс сигналдар мен шығыс сигналдарының жолдары нақты көрсетіліп тұр. Т-тең бір болғанда инвертор шығысында сигнал 0-ге тең, және Т2 триггер жағдайы өзгермейді, өйткені Q1-ге тең. Q1 шығысынан Т2-ге сигналдар өтпейді. GK триггері бұл әмбебап триггерге жатады. G және K ақпаратты кіріс, S синхронды кіріске ие. GK2 баспалы триггерден 3 кірістік элементті қолдану жолымен алынады. Теориялық мәліметтер осымен аяқталады. Енді практикаға көшіп, бір тактылы асинхронды кіріс триггерінің жұмысын зерттеп көрейік. Жұмыс орындалу барысы. Бірінші, ол үшін электроник workbench схемотехникалық модельдеу бағдарламасын жүктеп аламыз. Электроник workbench қысқаша EVB жұмыс ортасында триггер сұлбасын жинаймыз. Триггердің жағдайын бақылау үшін проби индикаторлық элементін қосамыз. Ақпараттық сигналдарды беру үшін сөздер генераторын world генератор қолданамыз. Уақытша диаграммаларды түсіру үшін сигналдар анализаторын logic analyzer пайдаланамыз. Бұнда схеманың жинақтау схемасы көрсетілген, қарап жазып аламыз. Жинақтап болғаннан кейін екінші сөздер генераторына ақпараттық сигнал тізбегін екінші таблицаға сәйкес жазамыз. Екінші таблицаның мәндері берілген LS-ке сәйкес.
Ол үшін А. Сөздер генераторының пиктограммасын шыққан батырмасымен екі рет шертеміз. Ашылған терезеде баптау элементтері бар басқару панелі ашылады. Жоғарғы нөлді қатар 16 ақпараттық сигналдар тізбегін көрсетеді. Әрбір горизонталды қатарға генератордың төменгі жағында орналасқан өзінің шығысы сәйкес келеді. Б. Нөлінші және бірінші қатарды алып, сәйкесінше S және R кіріске ақпараттық сигнал тізбегін қоямыз. Үшінші жағдай статикалық режимде триггерлерді зерттеуді орындаймыз. Ол үшін А. Генераторда степ батырмасын шертеміз. Б. Run батырмасын шертеміз. Триггер кірісіне ақпараттық сигналдар түседі. Триггердің шығысына қосылған индикаторлық элементтер оның жағдайын көрсетеді. Степ батырмасын қайталап шерту арқылы шығыс сигналдарын алып тұрамыз. Ц. Шыққан шығыстарға сәйкес таблицаны толтырамыз. Енді Т триггер жұмысын зерттесек. Бірінші Т триггер сұлбасын жұмыс үстелінде құрамыз. Триггерді уақытша диаграммасын түсіреміз. Екінші шығыстарға сәйкес кесте толтырамыз. Міне осылайша триггер жұмысын модельдеп көзбен көруге болады. Бақылау сұрақтар. Бірінші, асинхронды және синхронды триггерлер. Екінші, осы құралдардың жұмысы.